Бұқаралық ақпарат құралдарының кәсіби мерекесі қарсаңында Айғақ телеарнасының 7-1 қызметкері Қазақстан журналистер одағының мүшесі атанды. 10 жылға жуық ақпарат саласында абыройлы қызмет етіп, журналистиканың майталманы атанған мамандар бүгін салтанатты түрде журналистер одағының құрамына енді. Атап айтсақ, Айғақ телеарнасының бас редакторы Салтанат Тойболова, Айғақ республикалық газетінің бас редакторы Олжан Наушабаева, Бағлан Байкөбекқызы, Абай Омар, Нұржан Мамаев, Жомарт Бегімбет. Бұдан бөлек Шымкент қаласы бойынша тағы 2 журналист дәл осы атақты иеленді. Арнайы куәлік пен төсбелгіні табыстау рәсімін оңтүстік Қазақстан телеарнасының директоры Уәли Қыдыр жүргізді. Айта кетейік, Қазақстан журналистер одағы баспасөз құралдары өкілдерінің шығармашылық ұйымы. Бұл ұйым 1959 жылы құрылған. Бұл билеттің иесі Қазақстан журналистер одағының қорғауында болады деген мынау қызыл книжка осы журналист екендіктеріңізді білдіріп, әжебір кейбір жағдайлар болса, журналистер одағы сіз үшін ара түсіп, араша болады. Былайша айтқан кезде құқықтарыңызды қорғайды. Бұл жай ғана дүние емес, сондықтан бұл үлкен кәдімгі ұйым, республикалық бүкіл облыстардағы филиалдары жұмыс істейді. Сондықтан осы мүше болумен Тойболова Салтанат Хайроллақызын. Рахмет. Жағымды жаңалықтарым. Міне бүгін журналистердің төл мерекесі әрі қарай жалғасын табуда. Кешеден бері билік тарапынан көптеген марапаттар, яғни журналистердің жыл бойғы атқарған еңбегі еленіп жатыр. Соған біріншіден алғысын білдіремін. Бүгін мына Қазақстан журналистер одағының мүшелігіне еніп отырмыз. Осы атақ десем болады, бұл атақты абыроймен алып жүруге уәде береміз. Қоғамдағы қылт еткен нәрсені қалт жібермейтін әріптестерімді осы төл мерекесімен құттықтаймын. Шығармашылық биік белестерде жүре берсін. Осы қоғамның санитарымыз Шымкент қаласын, Түркістан облысын барша әріптестеріме шығармашылық табыс, қаламдары мұқалмай, тек қана жақсы жаңалықтың жаршысы болып жаза беруіне тілектеспін.